Паразиттер режиссеріне үлкен студия жақсы қаражат, күшті материал мен А тізіміндегі актерді берсе, не болады? Осы сұрақтың жауабын Микки 17 фильмінен іздеп көрейік. Сәлем, бұл Миратрикс, ендеше шолуға кірісейік. Микки 17 фильмі Эдвард Эштонның Микки 7 романының негізінде түсірілген және көрерменді адам өмірінің құндылығы толықтай жоғалған капитализм үстемдік еткен қараңғы болашаққа жетелейді. Роберт Паттинсон сомдайтын басты кейіпкер келешектегі жаңа планетаны отарлау процесіндегі Микки атты шығын материал. Тікелей мағынада шығын материал. Жаңа планетаның климатын, қоршаған ортадағы вирустарды зерттеудегі лабораториялық тышқан десек болады. Яғни ол өлгенде оны қайтадан принтерде басып шығарады. Сюжеттің өрбу нүктесі 17-ші Микки миссиясынан оралып, 18-ші Миккиді байқап қалғаны. Содан сюжет режиссердің философиялық ойларына бата бастайды. Осы жерде режиссердің стилі туралы айтқан жөн, Пон Джун Хо қазіргі заманның ең танымал және ықпалды режиссерлерінің бірі. Оның фильмдері бірегей стилімен, өткір әлеуметтік комментариймен және жанрларды ерекше үйлестірумен танымал. Өз фильмдерінде ол әлеуметтік теңсіздікпен жүйенің адамды қаншалықты басып шаншитынын көрсетеді. Оған қоса көптеген жанрларды араластырады. Микки 17 фильмінде де Warner Brothers қол астында түсіргеніне қарамастан режиссер өз стилистикасынан тайынған жоқ. Қара комедия болып басталатын кино ақыры политикалық сатираға айналып, америкалық кино үшін классика саналатын хэппи-эндпен бітеді. Тентектігімен баурап алатын фильм астарында терең ой салады. Режиссердің қарқынды экшнді, ерекше визуалды стильді және өзекті әлеуметтік саяси комментарийді шебер үйлестіруі фильмді әсерлі әрі көп қабатты етіп көрсетеді. Картина автоматтандыру, еңбекті қанау және жаһандық экономиканың қатал ықпалы мәселелерін көтеріп, қазіргі әлемде адамның қаншалықты алмастырылатын құбылысқа айналғаны жайлы ойлануға мәжбүрлейді. Фильмді 2023 жылы түсіріп қойған екен, алайда ұзақ постпродакшн мен режиссердің студиямен қақтығысы 2025 жылдың көктеміне фильмді жіберді. Бұл Пон Джун Хоның ең ұзақ әрі ең ірі бюджетті фильмі екен. Есесіне фильмде қызмет еткен керемет команда жиналды. Фильмнің операторы Дариус Хонджи. Ол кісіні танымасаңыздар да жұмыстарын көргенсіздер. Ол 7 Париждегі түн ортасы, жағажай фильмдерін таспалаған. Композиторы Чон Дже Ил Пон Джун Хомен бұрыннан істеп келе жатқан жігіт, және Кальмар ойынның композиторы. Фильмнің продюсері Брэд Питт. Бұл кісінің продюсерлік Оскарды актерлік Оскардан бұрын алғанын атаған жөн шығар. Ал енді фильмнің ең тәтті бөлігі актерлік құрамға да жеттік. Туындының басты көркі Роберт Паттинсон. Бұл актерден мұндай перформансты мен ешқашан көрмеппін. Шыны керек, Паттинсонның комедияда ойнағаны есіме түспей жатыр. Егер ол бірінші рет комедияда ойнаса, бірінші реттен 2 рөлді сомдаған Роберт көрерменге сюрприз болатын қырларын көрсетті. Өте керемет атқарылған жұмыс негізі. 2 Микки бірдей болғанымен мінездері 2 түрлі. Неге олай болды екен деген сұрақ туындайды, бірақ ол фильмді тамашалауға кедергі емес. Одан бөлек фильмде Наоми Аки, Тони Коллетт, Стивен Ян секілді мықты актерлер бар, бірақ маған бәрінен де қатты ұнаған Марк Руффало. Ол сайлаудан ұтылған конгрессменді ойнайды және сол отарлау экспедициясын бастап тұрған адам. Біреулерге оның ойыны тым театралды болып көрінуі мүмкін, алайда маған қатты ұнады. Сорлы бишара фильміндегі Руффалоның ойыны сіздерге ұнаса, мына жұмысы да ұнайтыны анық. Руффало кейіпкері маған Трампқа ұқсайтындай көрінді біріншіден. Кейіннен нақты Трампты мазақ еткені түсінікті болды. Оған нақты бір сілтеме бар фильмде, оны көргенді түсінерсіздер. Спойлер, Руффалоның кейіпкерінің бетін оқсырып өтеді. Осыны ескере отырып ойланып қалғаным бар. Кореялық режиссердің Трампты мазақтайтындай несі бар екен деп. Сосын фильмнің 2023 жылы түсіріліп біткенін білдім. Ал Трамптың бетін оқ былтырғы жылдың жазында ысырып өткен еді. Яғни ол сілтеме емес, ол Пон Джун Хоның болжам фантазиясы еді. Алайда фильм 1,5 жыл полкада жатып қалғаннан соң, қазір ол болжам емес, нақ осы шақтағы мазақ болып көрінеді. Жалпы фильмді қарап отырып, көптеген фильмдер еске түседі. Паттинсонның сомдаған фильмдеріне бір қарағаннан көріне қоймайтын сілтемелер бар. Бір-екеуін байқап қалдым. Одан бөлек фильмді қарап отырып, Ай 2112 фильмнің сюжеті, жұлдызды соғыстардағы планета көрінісін, Blade Runner'дегі философиялық ойлар мен таксисттің нақты бір сахнасы еске түседі. Осындай сілтемелері көп, үлкендерге арналған ертегі деуге болатын шығар бұл фильмді.
Әрине фильмнің кемшіліктері де жоқ емес. Сатираның тым театралды екенін атап кеттім. Оған қоса фильмнің экспозициясы тым ұзақ, одан өтіп алып, енді қызықтың барлығы басталып жатыр деген ой туындағанда тағы бір экспозиция басталады. Фильм ұзақ, 2 сағаттан асады хронометражы, және кейбір жерлерін қысқартуға болар еді деген ойым бар. Кейбір сахналарда әбіршіп кетесің, шаршап кетесің, кейбір сахналар қайда апара жатқанын түсінбейсің. Бірақ фильмнің хронометражын қысқартқанда режиссердің ерекше көзқарасы жоғалар ма еді деген ой бар да. Хаосқа толы, бірақ өте қызықты туынды шықты. Біреулер мақтайтын, енді бір ұрсатын кино бар ғой, вот сондай. Келіссеңдер лайк басыңдар, келіспесеңдер комментарийге бәрін айтып тастаңдар. Менің осымен айтарым бітті. Келесі көріскенше жақсы кино көріңіздер.